Кондуктурсыз күніңіз қалай өтуде? Бүгін арна тілшісі қала тұрғындарына осы сауалды қойып, көпшіліктің ой-пікірін білді. Екі апта бұрын іске қосылған кондуктурсыз жүйеге көпшіліктің көңілі толмайтын сыңайлы. Жолаушылар мен қоғамдық көлік жүргізушілерін не алаңдатады? Толығырақ бейнесюжетке назар аударыңыз. Сәлеметсіз бе, сіз жалпы осы Шымкент қаласында кондуктурсыз жүйеге үйреністіңіз бе? Жоқ, үйренген жоқпын. Көп жетіспеушіліктері бар. Біріншіден, біз мысалы назында жұмысқа баратын кезде кондукторсыз көлік жүргізушілері алдыңғы есіктен бәрін өткізеді, сосын барып ортаңғы есікті ашады. Ол жұмыстан кешігіп жүрді. Бір аптадай ұрыс сөгіс естідік. Екіншіден, валидаторларын өшіріп қояды әдейі. Кірген уақытта біз төлеу үшін валидатор қосылмайды, например. Төлем арқылы төлеу жүргізе алмаймыз. Сол қарастырылмаған және жүргізуші өзі қарастырады, оның бәрін бақылайды, хотя оның міндетіне ол кірмейді, ол тек қана көлік жүргізуші. Біздің қанша наразылығымызға жауап қайтарады, ұрсат, басшылыққа айттыңыздар, ол біздің немізде емес. Өте ыңғайсыз. Кондукторсыз жүйеге шаһардың тұрғындары үйренісе алмаған тәрізді. Бұлай деуге жолаушылардың айтқан уәждері себеп болып отыр. Бірі кондуктордың болмауынан төлем жасаумен уақыт өтті десе, енді бірі ауылдан келіп, аялдамаларды шатастырып, есімізді жоғалтып отырмыз дейді. Астанатын бейтіп, кондуктор айтып тұрса, біз білетін едік. Қазір арайға өтініш жасап, бұл жерге отырып алдым. Енді айтып жіберуін өтініш сұрадық, енді өтіп кетпейік деп баратын жерімізге. Өтіп кетсек, енді жаяу келуге не аласың ғой енді. Өзің ауылдан келгеннен кейін білмейсің. Керек жалпы. Ал бұған автобус жүргізушілерінің де айтары бар. Миллионды мегаполистің кондукторсыз жүйемен жүруге дайындықтары жеткіліксіз. Осылай деген қоғамдық көлік жүргізушілері чек беретін терминалдың жұмыс жасамай қалатынын және байланыстың нашар болып тағы бір келеңсіз оқиғаларды тудыратынын алға тартты. Кондукторсыз жүйеге біз әлі дайын емес, біз шынына керекші. Ол үшін мысалы жаңа тексерушілердің әрқайсының өзінің аппараттары болу керек. Мынаға валидатор орнатылып беру керек бізгеше жақсылап. Мен қазір мына валидатор былай ұстаймын да, қазір адамдар білсе, мен мысалы өйстіп отырып ақшасын аламыз, дайшысын қайтарамын, бидемде билет өйстіп отырып билет шығарып беріп отырамын. Оны мысалы қазір біреуді барып ұрып алсаң, болмаса алла сақтасын, жаңа біреуді қағып алсаң, ол кезде оны басшылық не алмайды да, жаңағы қалай айтсам екен, жауапкершілік мойнына алмайды. Жауапкершіліктің бәрін өшін байдерлерге артып қойған болды ғой. Болған дұрыс еді ғой. Қандай кедергі? Көп қой, көп. Өтіп кетеді, білмейді баратын жерлерін, мысалға біреу біледі, біреу білмейді. Өтіп кетеді остановкалардан түсетін жерінен. Одан біз зайша қайтарамыз ба осы жерде? Или машина айдаймыз ба, қайсы билет таратамыз ба, не істеуіміз керек қой? Үйренісіп кетеміз деп ойлайсыздар ма? Қиындау. А? Үйренісуге не жетіспейді? Ой, істемейді оны, терминалдың ешқайсысы істемейді, интернет ұстамайды, соңымен тулау керек қой. Көріп тұрғандарыңыздай, сұхбат берген жандардың барлығы бұл жүйеге жылы шырай танытпай отыр. Ал бұған мектеп оқушыларының пікірі қандай? Жастар кондукторсыз жүйеге үйренісіп кетті ме? Оның жауабын білу үшін мектеп оқушыларын да сөзге тарттық. Өз басыма қиын емес, енді карточка деген бар ғой. Қазір карточка арқылы төлеп түсіп кетесің. Бақылаушылар тексеріп жатыр ма? Ешкім тексермейді. Әркім өзіне не байланысты ғой. А негізі бәрі бір да, қалай болса да. Көбінесе қиындау болатыр. Адам көп, ыңғайсыз, кондуктор бас жиналдыратын еді адамдар. Қазір барлығы тұратын жеріне тұрып ыңғайсыз шығу. Үйренісіп кетеміз ғой. Біраз уақыт керек, шыдам керек кейін. Жауапты сала басшыларының құлағына алтын сырға, көпшілік тарапынан жоғарыда айтылған ескертпелерді назарларыңызға ұсынамыз. Осы орайда мемлекет басшысының жолдауында айтқан бір сөзін тілге тиек етсек. Қасым Жомарт Тоқаев қоғам мен биліктің диалогы мемлекеттің дамуына ықпал жасайтынын атап көрсеткен болатын. Шапағат Уәлиханқызы, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасы.